Елімізде электрондық үкімет веб-портал арқылы қызмет алу көрсеткіші артып отыр. Көрсеткіш айтпаса да айқын көрініп тұр. Мысалы, былтыр 1.90 қорытынсы бойынша Жамбылда бұл қызметті пайдаланушылар 18% болса, бұйыл бұл көрсеткіш 56.2% құрап отыр. Қызметтің тиімділігін түсіндіру бағытында семинар кеңес аудандарда, мектептерде, ауылдық округтерде, жалпы барлық мекемелерде жүргізілуде дейді жауаптылар. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы департамент қызметкерлерінің айтуынша, қолданушылар саны жоғары көрсеткішке ие бүгінде. Десе де түсіндіру жұмыстары бір сәтке де тоқтамақ емес. Осы мақсаттағы бүгінгі кездесу спортшылармен болды. Жаттығу залына арнайы келген мамандар спорт саңлақтарына электронды порталдың қызметтерін көрсетіп, жеңілдіктерін жете түсіндірді. Қазір біздің өткізген шарамыз халыққа электронды веб-портал арқылы, e-golf арқылы қызмет алу жолдарын түсіндіру жұмыстары жүріп жатыр. Тек қана бүгінгі таңда біз спортшылар келіп түсіндіріп жатырмыз. Алдын ала былтырдан бері негізі біз мұғалімдерге, дәрігерлерге, студенттерге, колледж студенттерінің білім беру 10-11 сыныптарға үйретіп жатырмыз. Негізі мақсатымыз бұл сыбайлас жемқорлық алдын алу бойынша табылады.